Барлықтарыңызға сәлем. Менің атым Гүлім, және менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода біз сіздермен AliExpress сайттан Қытайдан не келген соны көреміз. Бұл видеода мен және де AliExpress'тен қалай заказ беру керек деген сұраққа жауап бергім келеді. Көбісіне мен сөз бергенмін. Қалай заказ береді, не істеу керек соны. Қыздар, бірінші AliExpress'тен заказ беру үшін сіздер Play Market, егер Samsung болса және де приложениені алатын жерге барып, AliExpress деген приложениені соткаға сіздер установка жасап аласыздар, түзеп аласыздар. Содан кейін сіздер AliExpress'ке регистрация жасайсыздар. Білесіздер ғой, регистрация жасайсыз. Аты жөндеріңізді барлығын толықтап жазасыздар. Одан кейін адрес деген жерге адресін жазасыздар. Адресті ағылшынша жазу керек. Ағылшынша дәл қалай сізде, мысалы, заң бойынша қандай адрес, мысалы, мына көшемен мына көшенің қиылысы деп жазбайсыздар. Бұл жерде тек қана сізде документ бойынша қалай жазылып тұр, солай жазасыз. Мысалы, область дегенді ағылшынша жазасыз. Алматы, улица деп жазасыздар. Мысалы, Абая, дом, үш, мысалы, орысша жазасыңдар барлығын. Және де квартира, 8 деп, мысалы, сондай қылып жазасыздар. Мысалға айтып жатырмын. Және де адресті жазған, ол сіздің келетін адресіңізді жазыңыз, посылка келетін адрес. Және де жақын жердегі почтаңызға посылкаңыз келіп отырады. Және де осыны регистрациядан жасағаннан кейін готово дегенді басасыздар. Одан кейін сіздерге жаңа алдында регистрация жасаған кезде алдында сізде почтаңыз бар ғой, сол почтаңа сіздерге подтверждение келеді. Подтверждение деген жерде почтаңызды ашасызда, кіресіз. Және де AliExpress'тен сіздерге подтверждение кеп тұрады. Подтверждениенің ішіне кіресіздер, почтадан ашып, соны басасыздар. Басқан кезде сізді автоматически сол қайтадан AliExpress сайтына кіргізіп жібереді. Осылай сіздер кіресіздер. Бізде енді көрсететінім, мен AliExpress'тен қандай заказдар келді, соны көрсеткім келеді. Бірінші мен заказым бұл сағат. Сағат, осындай сағат, күшті сағат. Сіздерге көрсетем. Бұл сағат, бұл 350 теңге тұрған. $1, бұл 330-350 теңге тұрған. Качествосы жақсы. Мынау темірінің качествосы жақсы, қыздар. Бірақ мынандай жаңағы қолға ұстап тұратын нәрсесінің, мынаның бауының качествосы, сапасы нашар. Сондықтан, егер сіздер мынаусы қалып жатса, және де мынаусы егер сынып қалса, немесе жаңағы мынаның бәрі, кожасын бәрін алынып кетіп жатса, әрине сіздер мынаны өзгертіп, мынаусы қалады ғой, мынаусы сапасы жақсы, қалады осы кезде мынаны ауыстырсаңыз болады. Белбеуін ауыстырсаңыз болады. Және қыздар, мынаны сағатты ешқандай батарейка керек емес. Бұл сағатқа тек қана айналдырып, механический дейді ғой, айналдырып жасатуға болады. Бұл сағат өте әдемі көрінеді қолға. Келесі мынандай сыртымен келген, бұл AliExpress сайтынан және алдым менде. Бұл жаңағы алдында көрсеткен сағатқа қарағанда қымбаттау. Сіздерге ашып көрсетейін. Бұл алтын жалатқан сияқты, бірақ алтын емес. Әрине, сіздерге 500 теңгеге ешкім алтын бермейді, бірақ качествосы жақсы. Бұл жаңағы белбеу айттым ғой сіздерге, качествосы нашарлау деп. Бірақ бұның качествосы өте жақсы. Әрине, бұған суға тигізуге болмайды. Және де қолға қарағанда өте әдемі көрінеді, және де қымбат көрінеді. Егер сіздер бір жерге баратын болсаңыздар, тағып баруға болады. Менің ойымша, бұл күнделіктіге арналмаған. Жаңағы мынау күнделікті сағаттарға арналған, мысалы күнделікті тағуға, ал мынау менің ойынша бір жерге барған кезде тағуға. Әрине, екеуі де батарейкасыз жұмыс істейді. Бұлай тоқтаған кезде бұрап тұру керек, механикалық түрде. Бұл бір бұрағаны бір аптаға жетеді. Сондықтан бұл өте жақсы. Екеуі 1000 теңгеге жеткен жоқ. Екеуі біреуі 350, біреуі 500-ден асады. Сондықтан күшті нәрселер алып отыруға болады AliExpress сайтынан. Және қыздар, осындай сағат
сағаттарды біздегілер алып Алиэкспресстен сізде 2-3 есе қосып 2000 теңгеге сатып отырады. Сондықтан тікелей сол Алиэкспресстен заказ берген дұрыс деп ойлаймын. Және де ең күшті мен заказым сумка. Бұл сумканы негізде сіздер қыздар емес, ер адамдарда көрседе өздеріңіздің сұлу қыздарыңызға, әйелдеріңізге сыйлап заказ берсеңіздер болады. Бұл сумка негізі 5000-4000 көлемінде, 5000-4000 теңгеге өте тұратын сумка. Бұл сумка өзінің формасын ұстайды. Сіз мысалы мына жерге мен қойып қойсам, өзінің формасын ұстайды, және де бұл құлап қалмайды, және езіліп қалмайды. Бұлай сумкалар сияқты бұлай мыжылып қалмайды. Бұл өзінің формасын ұстайтын сумка. Және де качествосы, сапасы өте жоғары. Және замоктары да сапасы жоғары. Мынада қарасаңыздар, өте қатты және де жақсы жабылады. Ішінде мынандай нәрсемен келеді. Мынандай езіліп қалмас үшін сумка мынандай нәрсемен келеді. Ішінде ауасы бар. Ол өте екі сумкада сондай болып келген. Қазір екіншісін сендерге көрсетем. Және де мынандай ұстайтын сумкасы бар. Менің ойымша 5000 теңгеге тұрады. 4,5-5000 тұрады. Курсқа байланысты. Егер доллардың курсы түссе, әрине арзан келеді сіздерге. Осындай сумка мен алғанына өте қуаныштымын. Бұл сумканы мен осындай болып келеді деп ойламаппын. Негізі ішіне көп нәрсе сияды. Және де ішінде қыздар мынандай несі бар. Кошелек салып қоюға, ақша салып қоюға несі бар. Және де мынандай сотка салатын нелер де бар. 2 бөлімі бар ішінде. Сондықтан осы сумканы алғаныма қуаныштымын. Және келесі менің сатып алған сумкам бұл жазға арналған сумка. Сумканың ішінде мен алған себебім мына белбеу үшін алдым негізі. Шынына керек. Бұл белбеу өте, қалай айтсам болады, жазға арналған қыздар. Жазға арналған нағыз. Сол белбеудің бірі былай ұстаған кезде өте әдемі көрінеді. Және де бұл белбеудің сапасы өте жақсы. Андай кішкентай емес, және сөгіліп кететін емес. Және де қалай айтсам болады, бір жері сөгіліп, ашылып, немесе сынайын деп тұрған жоқ. Бұл качествосы жақсы. Бірақ бір айтатыным сіздерге бірінші сумкаға қарағанда, маған бірінші сумка жаңағы алдында көрсеткен сумка өте жақсы ұнайды маған қарағанда. Мынаның сапасы жақсы, бірақ маған бірінші сумка ұнайды. Бұлар кожасын қарасаңыздар мынандай қалайтын вельвет сияқты келген жұмсақ. Бұны әрине сіздер егер көп ұстасаңыздар бұл кірлеп кетеді. Және де алдындағы сумка сияқты, кожа сияқты сүрте салмайсыз. Бұны жуу керек па, немесе сүртіп жуу керек па, солай кірлетпеуге тырысу керек. Және де мынандай 2 белбеуі бар, мынандай бубенчиктері бар. Және де бубенчиктері бұл жазға арналған өте күшті көрінетін нәрсе қыздар. Мен өте қуаныштым. Бұл жаңағы алдыңғы сумкаға қарағанда арзан. 4000 теңге ма, 3500 теңге ма тұрады. Өте арзан келеді. 3500 теңгедей тұрады. Іші мынандай. Ішінде ешқандай замок жоқ, ешқандай қалай айтсам болады, бөлінетін сотка салатын нәрселер жоқ. Бірақ сыртына қарағанда былай бір жерге барғанда тез-тез былай ұстай салатын, басыңа кигізіп ұстай салатын, немесе былай да ұстауға болады. Мен барлық ссылканы сіздерге қалдырамын астында. Қандай сайттан алдым, қандай сумка, неше теңге тұрады, барлығын сіздерге ссылкасын қалдырам. Сіздер қарап, және де заказ беруге болады, заказ бермеуге болады. Және Қытайдан не келеді деген, егер сіздерге видео қызық болса, лайк қойыңыздар, менің каналыма жазылыңыздар. Алиэкспрессте көп заказдар күтіп отырмын әлі. Бұл ендігі заказда бұл сумка немесе өзіме керек зат болмайды. Көбінесе мен үйге декор заказ бердім. Көбінесе балалардың бөлмесіне неше түрлі қызықты нәрселер көрсетемін. Егер қызық болса, менімен бірге қалыңыздар. Сау болыңыздар.